Қазақстанда интернеттің жылдамдығы 100 есеге дейін өседі. Бұл туралы Астана форумында айтылды. Ақпарат алмасу қарқыны 5G форматын енгізу арқылы арттырылады. Қазір дайындық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жаңа формат келер жылдан бастап алдымен әрі қалаларда 2021 жылға дейін барлық өңірлерге енгізілмек. Форумда көтерілген өзге де тақырыптарда тілшіміз айтады. Форум был екінші рет ұйымдастырылып отыр. 400-ден астам қазақстандық және шетелдік маманның басын қосқан шарада күнделікті тіршілікті ғаламтор көмегімен жеңілдету тақырыбы талқыланды. Цифрлы технологиялар, ауыл шаруашылығы, қауіпсіздік, ақылды қала, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы сияқты салаларда кеңінен қолданылуы тиіс. Болашаққа жоспарланған ауқымды жұмыстардың бірі 5G стандартын енгізу. Бүкіл әлемде енді стандартталып жатыр. Әртүрлі оның жолдары бар енгізудің. Ол тек қана былай айтқан кезде оңай шаруа емес. Жалпы технологияны бұрын компания өзінің ішкі құрылымында өзгерту керек. Анық үлкен қадамдармен келе жатырмыз, бірақ ол уақыт алады. Форумда айтылған жұмыстарды іске асыру үшін жылдам интернет, білімді мамандар және өзгелерге жол көрсететін көшбасшы компания болу қажет. Қазақстанда бұл мүмкіндіктердің барлығы бар. Жұмыстар қарқынды жүріп жатыр. Жуық арада жоспарлардың жүзеге асарына көзім жетті. Форум барысында көпшілікке таныстырылған жобалардың бірі ұшқышсыз басқарылатын барлау құрылғысы. Қолдану аясы өте кең. Оның көмегімен үшті форматта түсірілген суреттердің спутниктік барлаудан да артықшылықтары бар. Сами беспилотники. Егіс алқаптарында жұмыс істесе топырақтың құнарлығын, дақылдардағы мәселелерді тіпті қандай тыңайтқыш себу керек екендігін анықтап береді. Елді мекендердегі су басу қаупі бар аймақтарды көрсетіп, алдын алу жұмыстарына атсалысады. Жиын барысында цифрлы Қазақстан бағдарламасын жүзеге асыру тұрғысында Қазақтелеком акционерлік қоғамы мен 4-1 компания арасында меморандумға қол қойылды. Оңғар Алпысбайұлы, Жасұлан Жақсай, Қазақстан, ұлттық телеарнасы.